әрбір тамақтану уақытынан соң тіс тазалау Жапон елінде міндетті. Білесіз бе, негізі 90% адам тісті дұрыс тазаламайды екен. Неліктен? Біз қонағымыздан сұрап көрейік. Мадияр Беделбай, тіс дәрігері. Мадияр мырза, қош келдіңіз. Сәлеметсіздер ме? Иә. Қорқып тұрмын сізден. Тісім көрсетейін бе бірден? Көрініп тұр. Иә, бүгінгі тақырып енді тісті күту деп жатырмыз. Күніне неше рет жуу керек? Иә, жалпы бүгінгі біздің тақырыбымыз жаңағы тісті қалай жуу керек және мынау қызыл иектің қабынулары, бұл тақырып бізде болған осыған дейін, бірақ уақыттың аздығымен жаңағы толық айтылмай қалған. Толыққанды айтылмады, иә? Айтылмады. Бүгін тағы да сол тақырып жайында қозғамақпыз. Жалпы қызыл иек, бұл жаңағы десна деп жатамыз, сол қызыл иектің қабынуы. Бұл былайша айтқанда адамдардың жартысынан көбі деп айтуға болады, көп адамдарда кездеседі. Негізі бұны көбіміз аса мән бере бермейміз, бірақ ол ары қарай асқынып кетуі, былайша айтқанда қайттан орнына келмейтіндей асқыну жағдайына дейін жетуі мүмкін. Мадияр мырза, меніңше бір видеоға назар аударайық, Жапон елінің қызықты бір видеоға назар аударайық, экранға зер салайық. Міне, Жапон балалары, дұрыс па, халықтың балалары? Иә. Әр тамақ жеген сайын тістерін жуып тұрады екен. Күнінде 5 рет жей ма, 5 рет жуады, сол дұрыс па? Негізі әрине жей тазалап тұрған ол жақсы, енді біз көбіне айтамыз таңертең және кешкі ұйықтар алдында 2 рет тазалау керек. Енді мен де ойлаймын, енді түскі асты бір мерекелік іс-шараға барасыз, түскі асты жеп отырасыз, иә? Немесе сол жерде енді қайдан пайда болады бізде? Енді тісімді жуып келуім керек еді деген әрине ыңғайсыз. Жуып келуге айтпайсыз. Қандай кеңесіңіз бар? Негізі тіс жууға келетін болсақ, күніне 2 рет, енді аз дегенде 2 рет таңертең. Ол жуғанда да енді тек жаңа пастаны жағып тісті ысқылай салу емес, оның әрқайсының жуудың да өз бір ерекшеліктері бар. Көрермендерімізге көрсететін болсақ, жалпы мынау біздің ауыз қуысы, мынау тістерімізді айтатын болсақ. Мен ұстап тұрайын ба? Жоқ, болады. Жалпы тіс жуатын болған кезде жоқ дегенде 2,5-3 минуттай тісті біз тазалауымыз керек. Асықпай. Қазіргі кезде жаңағы неше түрлі жаңағы щеткаларымыз бар, ол кейбір щеткалардың өзімен бірге жаңа уақыты көрсетілген сағат тәріздісі де болады, қай кезде қай жақты қанша уақыт тазалау екенін көрсетіп тұрады. Жалпы айтатын болсақ, бізде көбіне щетканы аламыз да оңға солға жуамыз. Негізі ол дұрыс емес. Былай қарайтын болсақ, если жоғары жақты тазалайтын болсақ, жоғарғы тістерді жоғарыдан төмен қарай, сырт жағын былай жуымыз керек. Жоғарыдан төмен? Төмен қарай. Сосын тістің тек сырт жағын ғана жуып қоймайды, тістің іш жағын, шайнайтын бетін, алдыңғы тістер болса, жоғарыдан төмен қарай, іш жағын. Жоғарыдан төмен былай алып тастау керек қой, ә? Щеткамыз 45 градуста былай қижашта ұсталынады, осылай жуынады. Мадияр, мен білімше былай емес па жуатын? Осылай жуу керек, осылай дөңгелетіп. Іш жақтарын тазалаймыз, сосын жаңағы круговой домалақ қозғалыспен дейді. Астыңғы тістеріміз болған кезде астыдан жоғары қарай. Сосын тістің іш жақтарын жууды ұмытпауымыз керек. Асықпай 2-3 минут. 2,5-3 минут. Сосын тіс шаятын щеткамызды 2-3 айдан артық қолданбай, онда жаңағы уақытылы ауыстырып тұруымыз керек. Ол дұрыс. Бүгінгі таңда халықтың 90%-дан астамы тіс жегінің зардабын шегуде. Яғни бұл дерт екінің бірінде кездеседі деген сөз. Тіс жегі шіру дегенді білдіреді. Түрлі факторлар әсерінен тіс тінінің бұзылу үрдісі. Алдын алу үшін ең болмағанда 2 рет күн сайын тісті тазалап тұруға жет. Тұру керек. Дұрыс айтқанда, иә? Тісті дұрыс жумау, ауыз гигиенасын толық дұрыс тазаламағанымыздан, ол тіс жегі, жаңағы қызыл иектің қабынуы ең былай айтқанымызда тісті жоғалтуымызға тура алып келеді. Сондықтан тісті ол қызыл иектің қабынуына келетін болсақ, бізде тісті жуамыз ғой. Жуғанда кішкене қанау кейбір кісілерде байқалуы мүмкін. Ол ең бірінші бастапқы ол
қызыл иектің қабынуының бірінші сатысы, бастапқысы деп айтсақ болады. Сонда тіс жуған кезде қанамау керек. Қанамау керек, ешқандай ондай қан, былай айтқанда, шықпау керек. Ол жуғанда біз оның ауру сезімін байқай бермейміз, сондықтан дәрігер стоматологқа қаралуға былайша айтқанда бара бермейміз. Біз келеміз, тек тісіміз ауырып, бір ұйықтай алмай қалғанда сол уақытта келеміз да негізі. Негізі ауырып тұрғандай барамыз ғой біз. Алдын ала барып тұру керек, иә сонда. Жаңағыдай жуған кезде тістің қанағыштығын байқасақ, негізі дұрысы тіс дәрігеріне келіп көрсетіп, себебін анықтап, дер кезінде ем қабылдағанымыз дұрыс болады. Мұндай бірде айтыңызшы, жаңа біз бағдарламаның басында баланың психологиясы жайлы әңгіме қозғадық, дұрыс па? Қалай қабілетін ашу керек психологиялық тұрғыда? Енді баланың тісін енді қалай тазалау керек? Неше жастан бастап балалар тісін тазалау керек? Егерде балаларға келетін болсақ, балаларды негізі 3 жастан бастап уже тіс шығуға үйрете беру керек. Енді 3 жасқа жетпей де кейбір балаларда болады, щетка уже қалай ұстау керек, үйрету керек. Үйрету керек, қалай тазалау керек. Сосын қазір балаларға да арналған өзі паста, щеткалар бар, неше түрлі мүсіндерде вот балаларға өз қызығушылық танытатындай. Дұрыс. Мен білгенше, иә, Мадияр мырза, тістің бір сүт тіс дейді ғой, ең кішкентай балалардың тістері. Соларды жуу, сонда тазалау керек, иә, ол тістерді. Әрине, әрине, ол сүт сүтті бола берсін, иә. Сүт, если жақсылап былай қарайтын болсақ, сүт тістерде де үлкен кісілердегідей аралары қарайып, ана тіс қақтары сондайлар жиналады. Ол жаңа дұрыс тазаламағандықтан. Тазалау қажет дейсіз ғой. Әрине қажет. Мадияр мырза, ендеше жарнамаға кезек берейік. Арнадан алыстамай, құрметті көрермендер.